Петропавлда қоқыр шығару қызметі екесе қымбаттады. Жаңа тарифті қалалық мәслихат депутаттары бір ауыздан қолдап бекітті. Коммуналдық кәсіпорын басшылары бағаны 220-дан 480 теңгеге өсіруге өтініш берген. Бұл әр адам басына төленетін ақша. Енді ол әділет департаментінде тіркелгеннен кейін күшіне енеді. Сала мамандары басқа амалымыз жоқ деп отыр. Себебі жанар жағармай мен жүк көліктеріне қажетті қосалқы бөлшектердің құны шарықтап кеткен. Соның салдарынан техникалар жиі істен шығып, облыс орталығындағы тұрмыстық қалдықтар уақытылы тазаланбай жатыр. Айта кету қажет, қазір шаһарда тұрмыстық қатты қалдықтарды шығарумен 4 компания айналысады. 82 мыңнан астам абонент тіркелген, ал олардың қарызы 23 миллион теңгеге жуықтаған. Это все видно по городу Петропавловску, насколько он завален мусором. Қаладағы жағдайды өздеріңіз көріп отырсыздар. Қоқыс уақытылы шығарылмай жатыр. Себебі коммуналдық компаниялар әбден шығынға батты. Техникаларымыз істен шығуда. Жаңа тариф 1 мамырдан бастап күшіне енеді. Ал қаржыны тек маусым айының соңында аламыз. Сондықтан біз бұл аралықта қаланы тазартып үлгереміз деп айта алмаймын. Жалпы соңғы 5 жылда біздің шаһарда тариф өзгерген жоқ.